Сауран ауданында нөмірі 16-шы ескі иқан автоматтандырылған газ таратушы станциясы іске қосылды. Енді Бейнеу Шымкент магистралды газ өткізгішінің 1285 шақырымында орын тепкен станция ескі иқан ауыл округіндегі 7 елді мекенді газбен қамтыйды. Сонымен бірге Түркістан қаласында орналасқан Хазрет Султан International Airport әуежайы да газбен қамтылады. Жобаның жалпы құны 1248,8 миллион теңгені құрайды. Ал оның қуаттылығы сағатына 33,000 метр кубқа дейін жетеді дейді сала жауаптылары. Түркістан облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқарма басшысының орынбасары Роза Сариеваның айтуынша, өңірде газбен қамту жұмысы қарқынды. Сөзінше, ескі иқан автоматтандырылған газ тарату станциясы арқылы жалпы 55,000 тұрғын көгілдір отының игілігін көреді. Енді тұрғындар заңға сәйкес келіп тұрған газды үйлеріне кіргізіп алу керек. Электроэнергияны көп пайдаланбайды. Уже газбен экологиялық таза газбен үйлерін жылытады. Тамақтарын пісіреді, плиталарын қосады, сондай мүмкіндік пайда болып отыр. 55,000 тұрғынға осындай пайда жаңағы мүмкіндік беріп отыр. Сауран ауданы әкімшілігі өзінің теңгеріміне алады. Одан кейін бірнеше құжаттары бар, соның бәрін заңдастырады да, Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамына сенімді басқаруға береді. Немен, келісім шарт негізінде. Бұдан бөлек Мақтарал ауданындағы автоматтандырылған газ тарату станциясының қуаты молайтылды. Ал Қазығұрт ауданында да бір станция пайдалануға беруге дайын тұр. Елдің өмір сапасын жақсарту бағытындағы жұмыстар жалғасады дейді сала жауаптылары.